жүрек сен ғана жорға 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 жорғалашы жорға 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 жорғала жол серігім сен ғана алдымызда арман тұнған кең дала жорға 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 жорғалашы жорға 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 жорғала жол серігім сен ғана алдымызда арман тұнған кең дала. Армысыздар, құрметті көрермендер. Жаңа ғана сахнада орындалған әндердің тізбегінен бүгінгі кештің кімге арналғанын бірден түсінген боларсыздар. Оның әндерін халықаралық байқауларда орындаған әнші жүлдеге ие болады. Немесе ән бірден хитке айналады. Ендеше бүгінгі Қазақ Голден Хитсің кейіпкері ол композитор Бейбет Оралова. Экранға зер салайық. Бейбіт Оралұлы 1955 жылдың 2 маусымында Ақтөбе облысы, Мұғалжар ауданы, Ембі қаласында дүниеге келген. Ал атақты актер, продюсер, музыкант Брюс Уиллис, әйгілі кәсіпкер, қоғам қайраткері Билл Гейтс, ресейлік әнші Лариса Долина және бизнесмен Стив Джобс қазақстандық танымал композитормен бір жылы туған. Бейбіт Оралұлы 1997 жылы Қазақстан Республикасының президенті сыйлығын еншілесе, бұл жылы жаһандық поп-музыка үшінде жағымды жаңалықтарға толы болды. Мәселен, Дженет Джексон өзінің The Velvet Rope альбомын жарыққа шығарды.
Сол уақытта бұл үн таспа оның музыкалық мансабына үлкен өзгеріс әкелсе, тыңдарманның да қызығушылығы артқан. Бейбіт Оралұлы шығармашылық жолында 200-ден астам өлеңге ән жазды. Бәрекелді, Бейбіт аға. Сіз әнге бала кезіңізден құштар болыпсыз. Тіпті мектептегі лақап атыңыз композитор екен. Сіздің ең алғашқы бойыңызда осы қабілетті кім байқады? Мен бала кезден өзім өнерді сүйіп өскен жанмын. Өнерді сүйгенім соншалық, мен мектеп бітірген кезде менің басқарманым болған жоқ. Осы өнер саласында болатынын өзім білдім. Сондықтан бүкіл менің өмірім осы өнермен байланысты. Оның ішінде осы эстрада ән саласымен байланысты. Осы жол таңдағаныма мен өзіме өзім риза боламын таңдасында. Бейбіт Оралұлы қазақ эстрадасында бірнеше әншінің жолын ашты. Ал әнші әннің бағын ашты. Міне осындай таланттардың бірі Гауһар Қаспақова болатын. Бір сәт экранға назар салайық. Ойымнан бір сәтке кетпедің, сенедің алғашқы көктемің. Жандымда жалт еткен көздерің, алғаш гүл сыйлаған кездерің. Құрметті көрермен, дәл қазір ғана біз талқылап жатқан тамаша шығарма «Алғашқы көктем» жаңа бір қырынан ашылатын тәрізді. Өйткені бұл әнді дәл бүгін әнші Нұргүл Нұғманованың орындауында тыңдап көрсек, одан кейін біз сіздермен міндетті түрде пікір талас жасайтын боламыз. Сезбедің.
бақыттың тезіткенін кеудемде қуаныш жоқ менің бақыттың болар деп күткенімін асылым арманға жетпеді Нұргүл, бұл әнді орындау қаншалықты қиын және композитордың көңілінен шығалдым деп ойлайсың ба? Ой, бейбіт аған өлендері бәрі диапазондық, бәрі қиын ғой, жеңіл әндер жоқ сияқты. Конкурстық әндер. Ия, конкурстық әндер. Нұргүл қарындасыңыздың орындауындағы жаңа шырқалған әдемі ән көңіліңізден шықты ма? Рахмет, Нұрлан. Жаңа бірінші осы дайындық кезінде басқаша естілген, қазір сен мені таң қалдырып жатсың мына алғаш көктемді. Рахмет. Конечно, басқа трактовка. Өздеріңіздің көрген мына Алиярды мен сыртынан білем, қандай музыкант, он пианист профессиональный. Ұнады ма аға? Иә. Қысқасы, ұнады ма аға? Көңілімнен шықты. Рахмет. Келесі мен сұрақты Медеу ағама қойсам. Медеу аға да көптеген конкурстарда жүлделі болған. Нағыз конкурстың не екенін, қандай шығарма орындау керек екенін, жілігін шағып майын ішкен пенделердің бірі. Медеу аға, Нұргүлдей қарындасыңыздың шырқау, шарықтау қалай болды? Нұргүл, Нұргүлдің орындауы мен үшін әрине бұл біріншіден жаңалық болды. Таңғалып отырмын. Бұл нұсқасына, Нұргүлдің нұсқасына. Мен ойлаймын, бұл Нұргүл мен Алиярдың екеуінің бірлесіп ойлап шығарған өздерінің нұсқасы болып тұр. Бір сөзбен айтқанда, бұл нұсқасы өмір сүруге құқығы бар. Әрине, бастапты ән басталған кезде, мен ойладым бір джаз фестивальде отырғандай болдым бір. Бір үлкен бір байқауда. Әрине, Нұргүлдің жаңағы ол джаз стилін, блюз бағытындағы стилді әбден меңгерген ол мен білеміз. Көпшілік әріптестеріміз білеміз. Әрине, Нұргүл өзінің бағытына салды, өз мәнеріне салды. Бірақ қарапайым тыңдармандарға айта кеткім келеді, аса бір қауіптенбеңіздер, рүкімеңіздер. Қайткенде де бұл шығарма, Бейбіт ағамыздың шығармасы классикалық шығарма болып қалады, қалада береді. Басты түпкі нұсқасы орындалады береді. Бірақ неге бұл осындай блюз стиліне, свинг стиліне салмасқа? Мен құптаймын. Керемет, рахмет. Рахмет. Бейбіт аға, жалпы сіздің шығармашылығыңызбен иісі қазақтаныз. Өйткені қазақ болмысынан, тумысынан әнші халық болғандықтан, сіздің әрбір шығармаңыз конкурстарда, үлкен байқауларда міндетті түрде жүлделі орынмен келеді. Мұның сыры не? Бұл сәйкестік пе жоқ әлде сіз сол арнай байқауға үлкен толғаныспен, тапсырыспен осындай шығарма жазасыз ба? Бірінші еңбек
өнерге ғашық болу. Жастайымнан соң мен өзімді соған бой бұрып, соған үйренгемін. Содан кейін төртінші жалпы мен тек қана ол әннің сазын жазу емес, менің жас кезімнен мен ансамбльдің жетекшісі болдым. Мұнда тұрған міне қарындасым Ләззат, Қайраттар отыр. Мен репетитормын бірінші, екіншіден. Мына Айгүлді өзің білесің. Мен жалпы әншілерді өзім дайындаймын. Сондай бір менде қасиетім бар. Ендеше Бейбіт ағаның қандай еңбектері халықаралық байқаулардан жүлделі орын алды екен? Экранға назар аударайық. Бейбіт Оралұлының шығармалары тек қазақтың дархан даласында ғана емес, халықаралық және республикалық байқаулардың сахнасында да шырқалып келеді. Композитордың негізгі бағыты көбінесе конкурстық әндер. Талантты сазгердің жүрегінен шыққан әуендер талай ән додаларында топ жарып жүр. Бүгінде қазақ эстрадасының жұлдызына айналған көптеген өнерлі қыз-жігіттер кезінде Азия даусы, Жас қанат сынды сайыстарда Бейбіт Оралұлының туындыларын орындап, жүлдемен оралғанды. Бұл тізімде Алтынай Жорабаева бар. Ойыл деген ойынды ойын, тапсаң тойынды ойылда кеңіз қалмады. 1997 жылы Жас қанат байқауында әнші Гаухар Қаспақова да жарқ етті. Ал Өмірқұл Айниязов Эстонияда өткен Успех 2004 байқауында Бейбіт Оралұлының елі мәнімен дипломант атанды. Кейін аталмыш туындымен қалың көпшілікке кеңінен танылды. Олай болса, біз келесі кезекті осында үлкен байқаулардың төрінде жүлделі орынды қанжығасына іліп жүрген нағыз тамаша шығарманың бір және бірегейі Елім-ай әніне береміз. Сахнада Өмірқұл Айниязов. Мекен жерім ай, өзіңді сағындым ай, асқар белім ай, шалқар көлім дархан елім елім ай. Іштей тынып жерім ай, сан жылдар сабылдың ай, асқар белім ай, шалқар көлім дархан елім елім ай. Талдырып өзекті табылдың да, талайға азаптан арылдың ба? Елім елім ай, елім елім ай, елім елім ай, елім айналайын, елім аңсап келем, шаршап келем. Жырақтан еліңе оралыңдар, мұнда ауыл бар, туған бауыр күтіп тұрған қауым бар. Нұр төгеді шуақтан сөнбейтін нәр ауылдар, туған жерінде қанар шөлің алтын тұғыр түрінде. Асқарлы Алатта оралың бар, бауырлар отанға оралыңдар. Елім елім ай, елім елім ай, елім елім ай, елім айналайын, елім аңсап келем, шаршап келем. Елім аймалайды жерім,
Бәрекелді! Өмірқұл Айниязов! Өміртай, шынымен де біз қатты қуанамыз, қуанып та жүрміз. Өйткені сен бұл әнмен Қазақстандыған емес, шетелді де таң қалдырып, тамсандырып келдің. Өзіңе сұрақ, әннің басты ерекшелігі неде? Осы шырқаған әнді. Бейбіт ағаның мен үшін барлық әндері ерекше. Репертуарында біраз әндерін орындадық. Осы конкурс кезінде де Кете жүсіптің әні, Кете жүсіптің сөзіне жазылған Өмір сырлары, Қуандық Шаңғытбаевтың сөзіне жазылған Бота ханым және осы Елім. Елім менің репертуарымдағы бір алғашқы халыққа бір кеңінен тараған әндерім болды. Сондықтан Елімді мен осы 2003 жылдан 2004 жылдардан бастап орындап келатым. Әлі күнге дейін менің репертуарымнан түскен емес. Сол жағынан ерекше шығар деп ойлаймын. Бұл әннің алғашқы орындаушысы Бейбіт Сейдуалиева болатын. Ендеше экранға зер салайықшы. Асқар белім ай, шыңғып көлім барқан келім егім ай. Табыры көзетті табылдыңда, талайға азықты арылдым ба. Елім келім ай, елім келім ай. Келді. Ағатай, әннің алғашқы орындаушысы өзіңіз аттас Бейбіт қарындасыңыз екен. Бейбіттің орындауындағы ән қаншалықты сіздің көңіліңізден шығып еді? Енді Бейбіт талантты әншілердің бірі ол да біз. Білмеймін, сол кезде конкурсқа арнап жаздық па әлде басқа. Ол кезде ол қарулы күштердің оркестріне жұмысқа кіріп жатқанда репертуар үшін керек болды. Сол кезде жазылған дүние. Бәрекелді, көптен көп рахмет. Олай болса, Өміртай, өмірден аларын көп болғай, халыққа берерін көп болғай, үлкен құрметпен өмір қолын шығарып салайықшы. Құрметті көрермен, Бейбіт Оралының тағы бір ерекшелігі, ол тек ән ғана жазып қоймай, сонымен қатар сөзінде өз жазады. Дәл қазір орындалатын ән міне осындай тамаша шоқтығы биік шығарма болып есептелінеді. Әйгөлек, сен білесің бе, ол әннің дәл қазір орындаушысы кім екен? Мен өзің әріптесім бола тұрып, өзің сахнада тұрғаннан кейін, сені ешқайда жібермей, мына жақсы қағазыңды өзіме алып, осындай тамаша әннің орындаушысы қуана хабарлағым келеді. Менің әріптесім сахна төрінде Айгүл Иманбаева. Қанатқа ғумен, қол
Әлемді, адамзатты сақтап жүрген махаббат әр қашанда өлмесін. Дегенмен Бейбіт Оралындай ағамыздың әнін шырқаған әнші бақыт шығар деп ойлайым. Сен сәл ғана демалып кел, әнші мен тұрмандай тұрайын. Жақсы. Шіркін, Бейбіт Оралының тамаша әндерін шырқау үшін ең бірінші ол кісін көзіне түсу керек, не болмаса ол кісін тікелей туысқаны болу шарт. Осындай арманмен армандап жүріп, мен келесі сұрақты Тараз жеңгемізге қойсақ. Тараз ханым, Бейбіт аға ән жазарда қандай көңіл күйде болады? Ол кісі мазасы етіп, ашуға ерік беріп жүре ме? Жоқ әлде керісінше бір қиялға батып, өзімен өз басқа бір әлем болып жүретін сәттері көп пе? Кейде сұрайды менен, қалай ұнай ма саған? Так что бірінші тыңдаушы мен болам. Қандай бақытты жансыз. Иә, содан кейін қызы да Айымгүл, соны тыңдаушы, сондай не, сыншылар сол біз. Бірінші аудитория сол біз. Әрине, бұдан кейін білетін боламыз, Бейбіт ағамның күй пернесін басып көргіміз келсе, ең бірінші сізбен достасу керек екендігін ұқтық. Ал енді Бейбіт аға, өзіңізге келесі сауал. Жалпы көптеген шығармашылық ізденісте жүретін ақындар болсын, композиторлар болсын, қаланың тар қапасынан қамалып қалатта бір шықпай жататын дүние көп. Ол кезде біз ауылдан саймыз. Ауылға жиі барып тұрасыз ба? Жылда болмаса да, әйтеуір ағайындар, бізде қазір ондай көп ағайында қалған жоқ, қазір соң кезде. Бірақ анда-санда барып, ата-бабалардың зиратына барып, сол Құран оқып, барып тұрады. Бәрекелді аға, жалпы әдемі сөз бар. Ауылдан қазақ көшсе де, қазақтан ауыл көшпейді дейді. Бақтияр ағамды бала кезден бастап, ауылға, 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 ауылға кетіп мен барамын. Біз пластинкалардан осы әнді естіп өстік. Осы арада біз осы әнге таласып қаламыз. Мына әуен шықты да, бұрын әуен бүгінде болған. Сөзін жазбай, өзімше әндетіп жүрдім. Ол кезде Таразына. Таразы, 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 базарға ол қашан барады деп. Сөз іштеңе жоқ қой, сөйтіп қалдыңдар. Сон әуен шықты да, кім Бақтияр айтады бір күн, осы ауылға барып келдім дейді. Бір идеясын берген шын айту керек осы арада. Бақтияр сол ауылға деп жазайық деп, содан сөзін де өзім жаздым. Ауылға, ауылға деп. Сахна төріне мен Бақтияр Тайлақбаев ағам шақырым келеді. Құрмет, қошемет! Қаламын толқынымен талай тірбеген бөктеріңде алатаудың шаттанамын мен ауылымды туған жерде ес қаламын сағындырып маза бермеген ауылыма Bye.
қазағымның кең даланың қуанышым бойда кернеге. Телекөрермен, біз бағдарламаны одан ары қарай жалғастырамыз. Дәл бүгін бізбен бірге студияда бейбіт ағамыздың ең ерке, ең аяулы, тотыдайын таранған қызы отыр. Айымгүл, келесі сұрақ өзіңе қойсам. Жалпы композитордың қыз болу қандай, не болмаса, сіздің әкеңіздің өзге композиторлардан ерекшелігі неде? Композитордың қызы болу өте қиын. Қиын ба? Менің ойымша. Өткені творчествоның адамдары, олар сол басқа әлемнің адамы сол үшін өте қиын, бірақ дегенмен өте қызықты. Өткені бала шағымнан мен музыкада өстім. Папам музыка жазғанда, мен музицировать етіп, папам екеуіміз ән айтып, сөйтіп, көптеген әндер дүниеге келді. Сол қызық деп ойлаймын. Біздің осы бағдарламаға қонаққа келген медеу деп аталынатын тамаша инструментал топ бар. Қарсы алайық. Thank you.
сіздің музаңыз кім? Шабытты қандай сәттерден аласыз? Жалпы муза қасында жеңгең отқанда жалғыз біреу ғой сол. Айтпай қой. А если серьезно, муза деген ол шабыт. Шабыт ол, мен жаңа бір айтып өттім ғой. Адамның көңілі әртүрлі болады. Әрбір кезде бір себеп болмаса, ол әуен жүректе келмейді ғой. Олай болса, Бейбіт аға, осы шабыт деген дүниеге қазір әдем бір тағы да нүктесі қойылатын тамаша шығарма. Бұл сезім сыры деп аталынады. Бұл әннің орындаушысы сахна төрінде қарсы алыңыздар. Бағдат Сәмединова. Пана болған, талай жанға қол шын берген кейуана, Бибігүл Иманғазинаға арналған Бибі ана әні бүнгі күні халықтың оң бағасын алған өлеңнің әннің бірі. Қазаққа Тереза анасы, Бибі анасы есімдерімен таныс болған белгілі жазушы.
Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері. Бибігүл Иманғазинаға арнап, ақын ағамыз Иран ғайып сөз жазса, сол шығармаға Бейбіт Орал ағамыз әсем әнмен әрлеген. Ал бұл әнді халыққа ерекше ықыласпен жеткізген әнші Жұбаныш Жексенұлы. Қарсы алайын. Бауырымыздың осындай тамаша әуезденінен кейін Хакім Абайдың құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй деген сәті дәл осы қазақ Golden Hills-та болып жатқан сияқты. Дегенмен де қонақтарымыздың ортасында бұрыннан бері білетін жақсы көретін ағатайымыз әрине Артық ағамыз отыр. Артық аға, мен өзіңізге сауал қойсам, жаныңызда отырған досыңыз, бауырыңыз Бейбіт Оралының әндері қазақ ән өнеріне қандай серпіліс алып келді деп ойлайсыз? Әр заманның тынысы болады ғой. Кәсіби деңгейі өте биік ол әндердің. Оны әндері орындайтын кәсіби әншілер орындайды. Себебі үлкен конкурстарға сөйтіп жазылған әндер ғой.
оны былай дастарханның басында айтатындай, ондай мысалы қарапайым адамдардың ондай дайындықтары жоқ. Оған бір вокалдық, не музыкалық кішкене не болу керек. Сол ерекшелігі мынау. Сүйеді екем, сүйеді екем мен оны. Бейбіт аға, неге осы әнді Гауһар Қасбақоваға бердіңіз? Әлде өзі ұсыныс жасады ма сізге? Абдырахман Асылбек екеуміз жақсы бір шабыт шақырып, жақсы отырдық. Сон өзі жаңағы Арина деген біздің елдің қызы, соған ғашық болады сол 96-97 жылдары. Содан жәнді қазір кете беруге болады ғой. Болады, болады. Жоқ, я, оны сол соған ғашық болып, ақыры сол соңғы өміріне дейін сол Аринамен бірге тұрды ғой. Соны айтады, жаңа иманды болсақ, мың жасар мыңға тайып қадай бердім дейді. Енді айтпай ғой, қазіргі жүрген осы 2-3 композиторларға берген. Сол бір жылдап күткен, ешкім шығара алмаған. Мен білмеймін қайдан сол шабыт келді ма, жаңа өздеріңіз айтқан сияқты. Бір күннен кейін апарып бердім, жаңа екі әнді де. Содан білмеймін, бір тағдырын жазғаны сол шығар, Гауһар келесі алмай ма ертегіне бір ән деп. Осы бұны тыңдатып, үйде иә, жаңа тек кісі бар ғой, шығарған ойнап бірге айтып көрші деп едім кәдімгі. Гауһар құлады да қалды, мынаны мен айтайыншы болды деп кәдімгідей. Солай Гауһардың қоржынына түсті. Бұйырғаны сол болды енді. Мен бірақ оны шын айтайын, оны ойлаған жоқпын. Гауһар айтып, солай елге таралып кетеді деп. Тамаша. Бейбіт аға, осындай шығарманы мәтін қып жазған Абдырахман ағам қандай бақытты? Сол мәтінге ән шығарған Бейбіт ағам қандай бақытты? Аяқ астынан келе салған Гауһар Қасбақова қандай бақытты? Айтпа. Оның барлығы өткен ғасырдың еншісінде. Ал әзірге экранға назар аударайық. Өзімсіз аспатпайды, жанарым жасқақтайды, арманда баңсау менен, қиялым қасқақпайды, қасымда бірге жүрсең, көңілім асқақтайды, арманда баңсау менен, таң атпайды, сүйеді екем. Олай болса, бүгінгі кеште бұл әнді Малика Естің орындауында тыңдап көрейік. Сұхбатымызды одан әрі қарай жалғастыратын боламыз. Қасқақпайды, қасымда бірге жүрсең.
Малика, кеше кішкентай ғана. Малика, бой жетті, бой түзеді, сахна төріне көтерілді. Бүгін күні бейбіт оралдай мықты композитордың әнін сахна орындап шықты. Малика, әрине, сен жасыңа келген кезде бұл әнді тебіреніп орындау үлкен күшті талап етеді. Дегенмен, осы әнді орындау арқылы халыққа жеткіз алдың деп ойлайсың ба? Біріншіден мұналғы сосындай керемет ән үшін мен үшін өте қалай айтсын өкен қазір. Үлкен қуаныш. Иә, үлкен қуаныш мен үшін. Сондықтан халық өзін бағасын берер. Мен қазір айта алмайым, жеткіздім ба, жеткізген жоқ ма, бірақ өте қатты тырыстым, өте қатты қобалжыдым. Бұл өте нәзік және де техникалық жағынан да бар, бұлай сақ, жеңіл ән емес. Сондықтан жақсы шықты деп ойлаймын. Әрине, талабың таудай болсын, әлде болса мықты шығармалардың орындаушысы болатыныңа сөзсіз біз сенеміз. Малика, сахнаның, яғни сыртына біз өзіңіз шығарып саламыз. Әр қашан амандық тілейміз. Көп рахмет. Осы орайда Қайрат ағаға мен сұрақ қойғым келеді. Жалпы сіздің көңіліңізге бір тыңдағанда қалай әсер етті? Әрбір бейбіт бауырымның әндерінен бір-бір кантата, тіпті симфония, опера жазуға болады. Ол әннің ондай құдіреті бар себебі бейбіт бауырым менің тарих факультетін бітірген КазГУ-дың. Біріншіден, екіншіден Ленинград қаласында үлкен білім алған. Үшіншіден, туған жері, Ақтөбе өңірі, Сарыарқа. Бұл далада өскен адам ғана біледі даланың құдіретін. Ал енді ән айту жағын салыстырсақ, әрине Мадина Ес жаңадан өсіп келатқан әнші. Мен өзім опера әншісі болғаннан кейін. Бізде операны айту үшін біз әрине микрофонмен айта алмаймыз. Таза дауыспен айтамыз. Сондықтан бұл жерде адамға үлкен бір күш, қуат керек. Әлі де талай өмір алда өседі, өнеді деп ойлаймыз. Әрине. Жол болсын өнерде. Көп рахмет, Қайрат аға. Көп рахмет. Ләззат ханым, өзіңізге ауыссам. Жалпы шәкірт тәрбиелеуде бұл, яғни вокалдық тұрғыдан шәкірт тәрбиелеу, сол шәкірттен күміс көмей жез таңдай жасап шығару екінің бірінің еншісінде емес. Ол майдан қыл суырғанмен теңдей. Алдыңызда қаншама шәкірттер өтті. Енді дәл қазіргі орындалған әнге сіздің кәсіби көзқарасыңыз, өзіңіздің жеке пікіріңізді білсем. Сондай өзі талдырмас, жап-жас, енді жаңа айтқан әні өзіне жарасып тұр. Мен жаңа ойлап отырмын, бұлай да айтуға болады екен, сүйеді екен деп. Сүй, бұл жерде жаңа құлшынбай, жаңағы жұмсақ, жаңа кішкентай жас, жаңағы алғашқы ғашық болған жас қыздың сезімі өте жарасып тұрды. Бейбіт аға, сіздің әніңізді әншілер жетер жеріне жеткізіп тұрып айта алмай жатса қандай шара қолданасыз? Оған ондай не шара бар айтылмаса. Онда ән қалады, әнші кетеді айтпайды. Талай әншілер келіп айта алмай, әнге обал болған кездері болды, әні шықпай қалған кездері болды кесатылы. Содан мен қатты қиналып, ол әнді бір 10 жылдан кейін шығарған кездерім болды, қайттан әнді. Ондай әндер әлі мен қоржынды да жатыр сондай. Құрметті телекөрермен, дәл қазіргі ән алғаш жарыққа шыққанда бірден халықтың сүйікті әніне айналған болады. Бұған бірден бір себеп талай қыздың арманы болған Рахат Тұрлыхановтың орындауы еді. Ең бастысы әннің әуездігі халықтың жадында бірден
жатталып қалды. Ендеше бұл әнді бүгін жаңа дауыста Ерхан Алданазаров орындап көрмекші. Қарсы Ботаның көздерінен аумай қалған көздерің дөңгеріліп аунай қалған өзіңді көрген сайын тақат таппай бір арман жүрегімде лаулай жанған қазақта ботам деген қымбаттысың Бота көз ботасындай сымбаттысың Табиғат шеберлікпен құя салған Қиянан көз тартады сұңғақ мүсің Бота көзім арманым Тал бойыңда барман мен Арулардың ішінен бір өзіңді Таңдадым Бота көзім ардағым Алтын арай таңдарым Әуелеген әнімді бір өзіңе Арнадым Десе де бір ақ рет өмір бағым Күншімес оны таппай көң Ботам болшы менің дағы Тал бойыңда барман мен Бір өзіңді, бір өзіңді таңдадым Бота көзім ардағым Алтын арай таңдарым Әуелеген Дүниеге келгенде сенің жасың неше деді? Хит болып жатқан кезіме дәннің. Жасым, что-то есімде емес, қашан Рахат 16 жасында, 17 жасында айтқан сол өленді есімде әлі. Клипте Қыдырәлі Болмановпен бірге клипке түсірген еді сол әнді. Өте әдемі айтыңыз, рахмет. Бейбіт аға, бұл ән Рахат Тұрлыхановтың репертуарына қайдан еніп жүр? Рахат Тұрлыханов 2000 жыл айтты, енді есіме түсіп отыр. 21 жыл бұрын? Иә, мына қызым маған құлағыма сыбырлап отыр, өте әдемі жасалған, қазіргі жаңа форматта. Енді реанимация дейді ғой, қайта тірілткенде де әркімнің өз почеркісі бар, әркім басқа өзінше қабылдайды, өзінше трактовка жасайды. Жақсы сәтті шыққан айналайын, бақытты бол. Бейбіт аға, қазақ ән өнеріне жаңа есім келсе, бұл күллі қазақтың олжасы. Олай болса, біз Ерханға сәттілік тілейікші. Құрметті телекөрермен, бізден алыстамаңыз. Өйткені, бұл бағдарламаның сізге әлде болса берері көп деп ойлаймын. Дәл қазір кезекті тағы да бір әсем әдемі әнге берсе. Сахна төріне өнер жолы деп аталатын тамаша шығармамен Есенгелді Ырзадай бауырымыз шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Thank you.
өнер жолын таңдадым мен тәңірім берген. Бала кезден арманым мен сағымын көрген. Көреміз деп аққуларды асықты көлден. Басталғандай бар махаббат ғашықтық шөлден. Өнер жолын қаладым мен балалық кезден. Сапар тартып барамын мен даламды кезген. Ай мен күнге жұлдыздарға қарадым көзбен. Дүниеде махаббатты жан жүрек сезген. Махаббатым осы нер, жүрегімнің досы нер. Қанатымды жаямын мен самғаймын жерім. Туған жердің дәмін тадып, ән мен жырды қалықтадып, арнаймын елім. Туған жердің дәмін тадып, ән мен жырды қалықтадып, арнаймын елім. Өнер жолын таңдадым мен, Тәңірім берген. Табиғатым таңғарай мен тамырым дүнген. Су бетінде нұр сыйлаған айкүнді көргем. Ақ құс сырғып сырласқанда айдынды көлмен. Махаббатым осы нер, жүрегімнің досы нер. Қанатымды жаямын мен самғаймын жерім. Туған жердің дәмін тадып, ән мен жырды қалықтадып, арнаймын елім. Туған жердің дәмін тадып, ән мен жырды қалықтадып, арнаймын елім. Алдымызға ресейлік Нана тобының орындауындағы Бозжорға әні түседі. Әрине, Бейбіт аға, өзіңізде естіп, көріп, біліп жүрсіз. Бүгінгі күні бұл әнді біраз әншілер тіпті тамаша топтар орындап жүр. Әнге жаңа серпіліс алып келгендер болды ма ішінде? Әрине, көптеген топтар орындады, оның ішінде Бангор деген топ бұт бір кезде мен концертімде, өте маған ұнады. Солардың қойған билері, солардың басқаша ағылшын тілімен басқаша репті қосып жаңа.
соң кезде Али Акаповта бір өзінше, өзіндік бір, жаңағы бір манера, өзінің бір қазіргі жастардың қазіргі форматпен. Басқа да көп деген, Ринго топы орындады. Ринго топы да орындады, жақсы. Олай болса, сіз үшін тосын сый болсын. Дәл бүгін сахна төрінде бұл әнді нағыз әдемі топ орындамақ қарсалайық сахна төрінде Алатау серлері тобы. Бәрекелді, қошаметтеріңіз. Құрмет, қошамет. Алатау серлері. Не деген сахнадағы жалын, не деген харизма дейсіздер ғой, менің ойымша. Біздің де қонақтарымыздың көңілінен шыққан сияқты. Жігіттер, жақынырақ келсеңіздер. Келіңіздер, жақынырақ. Шынын айтқанда бізде тақымымызды қысып отырдық. Бейбіт ағамыздың көңілінен шыға мекен, қалай болар екен деп. Өздеріңіз ағамыздың көңілінен шықтық деп ойлайсыздар ма? Негізі, шыны керек, бұлан енді қаншама жылдар бер тарихы бар. Ағамыздың әңгімелерінде де бар ғой енді. Ең алғашқы Нана тобы орындаған кезде де арасындағы арматура деген сөздерді кеткен екен, сондайлардың бәрін қарадық жан жақтан да шашыны керек. Иә, анау Мұқағали атамыздың өлеңі бар ғой, қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын деп. Енді ең алғашқы тұсауын кескен енді өзге ұлттың әншілері қазақ тілінде орындаса, енді өзіміздің қазақтың үстінен су төгілмес боз жорғасы ғой, қазақтың қанында бар. Соны қазақ нақышта орындайық деп өзіне халыққа қайтарған жайы. Тамаша. Мың рахмет сізге, аға. Аттанды, жауға шапқанды болдыңдар ғой. Қазақтың рухы бар, айтыңыздаршы басты. Рух бар, иә. Қанда бар жаңа, қан. Қанды ойнатты бәрін. Қанды ойнатып жіберді. Орыстар айтады, я в шоке дейді, мен қазір шоқ болып жанып келе жатырмын. Рахмет, айналайындар, бақытты болыңдар. Мыналар енді ауыздарыңыздан нелеріңізден түспесін, радиодан эфирден түспесін. Ай, бәрекелді. Қожарға өзі екінші өміріне қайта оралып жандансын. Бәрекелді. Мен соны тілеймін, айналайын. Мен ойлаймын, енді бейбіт ағамыздың өз аузынан ақ батасын естудің өзі сіздерге ақ жол сыйлайды деп ойлаймын. Сәттілік жігіттер, рахмет. Маған шыным айтсам, бұл интерпретация бәрінен маған осы ұнап тұр. Қанша мұны естігенім бар, анау не дедім, Дринга бірдің келерді айтып жатсың, тағы топтарды, Нана жарайды. Сендер дұрыс жігіттер, қазір айттым ғой, рухта қанымыз нетіп, аттан жауға шап десе шабатын түріміз бар. Медеу аға. Жарайсыңдар, Алатау серілері, бауырларым. Қазір ғана айтып жатырмын, әні, боз жорғамызды қайтып елге оралыптыңдар. Отан қайтып оралыптыңдар. Өте дұрыс айтасы, Медеу аға. Шынымен де бұл боз жорға әні өмірге қайта келді. Қайта түледі. Біздің сайын даланың қыраны секілді. Алатау серілері бұл әннің қанатын кеңінен жайды. Шынымен де саф өнер тек саңлаққа ғана қонады дейді қазақта. Ендеше нағыз өнер үшін жаралған қазақтың осындай Алатау серілеріндей топ орындап жатса, тек нұр үстіне нұр дегіміз келеді. Қуанамыз. Жігіттер, сіздерге сәттілік. Шығармашылықтарыңыз шыңдала берсін. Бәрекелді жігіттер, шынымен де өздерің сері болсаңдар, ен салып қойғандарың жорға болса, жорғаларың ешқашанда сүрінбесін. Ендеше біз бағдарламамызды Бейбіт Оралының әніне жазылған «Баладым» әнімен жалғастырсақ. Балай да балай, балай балады, баланасың ба қалай қарағым, қайтерін білмей қыз мұңын шертке, балай қыстаудай талабым, таусылған сәтте баладым, бағыма баладым. Мен сені баладым, баладым даланым, бөліне жанарым, жәудіреп қарадым, ғажайып ғаламым, жан көргім жаман.
қосылып амалы. Сені баладым, баладым даланың, Өліне жанарын, шәудіріп барадым. Ғажайып қаламын, жан көркін жамалым, Есімнен тандырып, таусылып амалым. Мен сені баладым, баладым даланың, Өліне жанарын, шәудіріп барадым. Ғажайып қаламын, жан көркін жамалым, Есімнен тандырып, таусылып амалым. Барамын. Мен сені баладым, баладым даланың, Өліне жанарын шәудіріп қарадым. Ғажайып ғаламым, жан көркін жамалым, Есімнен тандырып, таусылып амалым. Мен сені баладым, баладым даланым, Өліне жанарын шәудіріп қарадым. Ғажайып ғаламым, жан көркін жамалым, Есімнен тандырып, таусылып амалым. Айгүл, сенбесің бе? Бұл қазіргі шырқалатын ән барлық қазақ қызының бейнесін суреттеген ән. Қаншама жиын тойларда осы ән шырқалатын. Медеу аға, сіздің ән қоржыныңызда Нұр бейнең әні бар. Ән жайында тоқталып кетіңізші. Енді бұл әнді қайда орындасам да белгілі ән. Роза Қуанышқызы қызы жеке репертуарында керемет сомдаған, жеткізген, шыңар шыңына жеткізіп қойған. Бірақ енді мен де бағым сынап көрдім, мен ойымда менің табиғатыма дөп түсе қойған сияқты болды. Олай болса, біз өзіңізді сахна төріне шақырсақ, біздің телекөрермендер бұл әнді сіздің орындауыңызда тағы да бір рет естігісі келетіні сөзсіз. Сахнада Медеу Арынбай. Жүрегіммен жырлайым,
жаным, сен дегенде жырдайын, жүрегім мен жырлайын. Сандуға шырқа бәнімді баурады менің жанымды. Аяулым өмір шырақ жанарым, нұр бейнеңнен табармам. Армандаймын, қиялдаймын әрдайым, телекөрермендер, осымен біз бағдарламамызды Шамис тобының тамаша әнімен аяқтаймыз. Бүгін күні өздеріңізбен бірге болған мен Нұрлан Албан және Айгүл Иманбаева. Сонымен қатар қазақ Golden Hits шығармашылық ұжымы келесі бағдарламада жүздескенше. Сау болыңыздар! Неге мөлдір бұлақ, неге желбір құрақ, өмір тола сұрақ ойлашық. Неге қыздар нәзік, бірақ темір қазық, бойынды бір жазып тұлашық. Сезімдерге теңіз, махаббатқа егіз, неге жүрек егіз білдің бе? Қыз бен жігіт күнде қыдырмаса бірге, өкпелейді кімге бұл күнде? Қосылмаймыз неге, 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 неге түсінші? Неге мөлдір бұлақ, неге желбір құрақ, өмір толы сұрақ ойлашы? Неге қыздар нәзік, бірақ темір қазық, бойынды бір жазып тойлашы?